Достар, мен кілтті таптым. Мәссаған. Кеш батып бара жатқан сияқты ғой деймін. Осы жермен келген сияқтымын мен жалпы да. Әлде бұл жермен білмеймін әйтеуір. Сәбіз жеп-жеп алып күшімді көбейтуім керек жалпы деген. Аиданы құтқарып алмасақ. Ема, ана сұлу көрші екен ғой, демек Аида екен. Аида! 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 Қайдасың? Не болды, Аида? Сенсің бе? Достар, ол әлі ым-ым деп жатыр. Біз жақын қалдық. Кілт тауып алдық қой себебі деген, біз деген. Ема, ашылды, достар. Аида! Аида! Не деген қараңғы жер еді? Шық. Шығайық. Тоқташы, мына ішінде бір бәле бар шығар, кеттік кірейік. Оның ішінде Бұл. еш бәле жоқ. А, мен осы жердің ішінен ана ше бір бәлені көргендей сияқты болдым. Кеттік, кір. Кір. Ойбай, кешір, кешір. Кір. Пәске түсейік. Аида, сен қаяқтасың? Мен дым көріп тұрған жоқ. Артындамын. Бұның бір құпия жері бар. Бұны іздестіру керек. Ема, достар, енді біз мынаның қалай құпия жерін таба аламыз? Мә, достар, енді. Мә, достар, мынаның төсіне бір кілтеп аты бар. Ой, тоқта, тоқта, бауырым. Бауырым, арнаға тіркеліп, лайк басып кет. Мә, достар, мен өз немен Оля, басым айналып кетті жоқ. Уф. Ой, басым жинадым. Қане, кеттік, шығайықшы. Аида, еш бәле тапқан жоқпыз. Сен кімсің? Аш есікті. Ой, солай көрші десе. Хакермін. Сен шығар тез. Мен зұлым хакермін. Өйткені мен сендердің жерлеріңді құртып өзіме қала, ауыл салып аламын. Жоқ, аш есікті тез. Ашатын болсам, сендер менің құлым боласыңдар. Жоқ, келіспейміз. Аш тез, солай көрші. Аш тез есікті. Артынан жүріңдер онда. Артынан жүруімізге тура келеді, Аида. Я, жарайды, мен келсе. Шық. Мадина, оны өлтірмесем бе қояйықшы. Уф, басқа амалымыз жоқ. Ашса енді есікті. Шығар бізді. Шығар бізді. Ай, қаштық, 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 қаштық. Жоқ, жоқ, жарайды, жарайды. Молниясы бар менде. Жарайды. Атам, Ай, ай, бопты, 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 сен Жүріңдер қасына. артынан. Ну ладно, ладно, ладно. Болды, Жүріңдер артынан. болды. Бопты. Тоқтаңдаршы, мен кете алмай отырмын. Ай, мә, достар. Аида, Аида, абайлап жүр. Кешірмін мені. Қазір біз жететін боламыз. Біз алған жоқпыз. Мәссаған, достар, келіп те қалдық. Мәссаған. Жүріңдер алдыма. Қазір. Айбай. Қазір атам мен. Жарайды, жарайды, жарайды. Былай ақ қыла берейікші, сорлы. Ай, Шықтым. Былай көрші бәске түсіп кеткен сияқты ғой. Қайдасың? Мадина. Мен әшейін мына аң-паңдар бар ма деп істеп отырмын. Мадина, кел. Сендер барсыңдар ма? Қазір Иә. сендер жоқ болсаңдар өлтіремін. Жарайды. Қай жаққа қашсаңдар да мен сендерді тауып аламын. Мен бұл қаланың бастығымын. Қайдасың, Мадина? Менде бір төртбұрыш бар еді. Міне, міне, мына жақтан бері кел. Істеп қойдым. Енді не істейміз? Шықтым. Аида, бол тез. Сен не істейін деп жатсың? Уа, не деген әдемі. Сонда сен бізді осы лаваға лақтырмақшысың ба? Жоқ. Енді не? Енді не? Сонда. Не сонда? Айт тез, жауап бер. Аида, қашып кетейік тез арада. Я, қай жерде Менің артымда жүр. Қашамайсыңдар барлық жерде. Қазір Қаштық. тастаймын. Жоқ, жоқ. Тұрыңдар, екеуің де. Мен сендерге жамандық жасағым келмейді. Не үшін? Неге? Сендер менің артымнан жүріңдер. Бұл лава әшейін көріндік. Көріндік? Жарайды, ал. Аида. Шы, ойнап айтам. Кіріңдер мынаны. Жоқ. Жоқ. Кірмеймін, кірмеймін, кірмеймін. Шықпаймын мен үстіне. Шықпаймын. Ей, жарайды, жарайды, шығайық. Ой, садақа, садақа. Асамын. Қазір, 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 қазір шығамын. Қазір, Шығыңдар. қазір шығамыз, шығып жатыр. Жарайды, Бергенде мен бұдан атпаймын. Ес, ес. Ай, аяғым, аяғым, аяғым. Секірмеңдер. Не? Сендерге қазір жамылғы берем. Қалағандарыңды сұрап қалыңдар. Маған Жамылғы. сендерге біреулерің алыңдар. Маған бер. Болды, мен алдым. Ей, Жарнамамыз. Не енді мына жарнама? алыңдар. Кім алмады? Мика ал. Сен не мені Мика дейсің бе? Не ол Мика деген кім? Ей, Менің Мика деген есімім- менің әпшем болады, ол қалада. Енді біз не істейміз? Мен киіп алдым. Киіп алыңдар. Киіп Тез. алайық. Достар, енді шығуымызға тура келеді. Шығыңдар енді. Ай, ай, маған не көрінді? Жоқ, мен түскім келмейді. Мен де түскім Қараңдар, мен келмейді. сендерге көрсетейін. Бұл немен сендер ал. Ха, түсіңдер. Ха, Жоқ. ха, ха. Жоқ, түскім Мадина, келмейді. Жоқ, менің барғым келмейді. Сен біз егер секіріп өлмесек, садақпен атасың ба не? Жоқ, Сендер енді не өлмесеңдер, істейміз? сендерді босатамын. Өлсеңдер, қайсысы тірі қалады, соны. Кім өлсе осы жерден, кім өлін, кім аман шықса, сонымен бәріңді де екі, мысалы, сен біреу, кім аман қалады, соны өлтірмеймін. Біз мына лавадан қалай аман қалмауға болады? Ай, онда бізге бір мүмкіндік бер өлетін алдымызда. Иә. Ақберен деген енді Ақберен деп жаттап қалған ғой енді. Аида, Иә. екеуміз сөйлесіп келейік. Айбай, аяғым. Мен сендерді Құлағыңа бір бәле айтып алайыншы. Өлеміз ғой бәрібір де. Қайдасың? Айт. Бері. Иә, Аида, менде бір жоспар бар. Бұл жамылғы мен сиқырлап тастағанмын. Себебі көрінбейтін нені бір қоспаны қосып жібергем. Сол қоспаны қосқан кезде ол кәдімгідей ұшатын болған, ұшатын болып кеткен. Давай енді не қылып жатқанда біз ұшатын, ұшып аман қалуымыз мүмкін. Қане, кеттік. Нар тәуекел. Болдыңдар ма? Иә, иә, болдық. Болыңдар тез. Ұшуды білмеймін, мен ұшудан қорқамын. Бірақ аман қалуымыз үшін бар жағдайды жасауымыз керек біз. Бол. Қалай да аман қалуымыз керек, Айда. Сен бізге түсіп өлгенімізді тамашалап тұрмақшысың ба? Немене? Мен төбеде тұрмын. Сендер қашан деп әуре болмаңдар. Онда мен жарайды пәсте тұрып тамашалайын. Жоқ. Ай, ай. Анау қайға кетіп қалды? Мәссаған. Немене? Ё. Сен сәл пәсте тұрасың ба? Сен тұрғаныңнан қорқып бара жаттым. Ай! Жоқ, достар. Келесі видео, бұл видео аяқталды. Келесі видеоның жалғасын көрсеңіздер, лайк басып арнамызға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар. Аидаға не болмақ? Ал Мадинаға не болды? Өлді ме? Не болды? Қандай жағдай болды? Оны келесі видеода көреміз. Лайк басып, басуды ұмытпаңыздар, тіркеліңіздер.